Ассаламу алейкум, бауырлар. Егер сіз біліп жүреміңге жазылмасаңыз, онда міндетті түрде подписаться деген кнопкасын басыңыздар. Егер сіз біліп жүреміңге жазылсаңыздар, алғысым өте шексіз. Және де лайк басуды ұмытпайық, бауырлар. Өтініш сіздерден. Лайк бассаңыз, сіз менің еңбегімді бағалағаныңыз. YouTube видео сабақтар деген видеоны қарап шығыңыздар. Әрине, өзіңізге керекті сұрақтарға жауап боласыздар. Плейлистте сіз канал қалай ашады, қалай дамытады, просмотрға қанша береді, YouTube-та қалай ақша табады, осы барлық сұрақтарға видеомен жауабын таба аласыздар. YouTube-та канал ашқаннан кейін, видео салғаннан кейін міндетті түрде авторлық құқықты қараңыз. Ең басты ограниченный доступқа қойыңыз. Шамамен 5-10 минуттан кейін көріңіз. Мен айттым ғой, бірден открыткаға қоймаңыз деп. Мысалы, мен Риана Диамондс деген өлеңді жүктедім YouTube-қа. Ваш канал Аваға басамыз, ваш канал деген кіреміз, творческий студияға кіреміз. Немесе бірден творческий студияға кіруге болады. Одан кейін, мысалы, қазір сізге көрініп тұр, тым болмағандай. Бірақ шыны керек, видеоға кірсеңіз, міне жалоба деп жіберіп тұр. Посмотреть сведения о жалобах кіресіз. Қайталап жіберейін. Үстіне басасыз. Одан кейін посмотреть сведения о жалобах кіреміз. Болды. Ешқай жерде бұл видео көрсетілмейді. Бірден блокқа тығылған YouTube компаниясы правообладатель көрінген. Сіз аспор дей аласыз, бірақ енді әрине ол мүмкін емес нәрсе. Ол уақыт біріншіден, екіншіден тынышы өшіре салған абзалырақ. Мен бірден видеосын алдым. Кейбір жерлерде, көп жерлерде сізге доступен болады, барлығы нормально болады, бірақ ақшаны сіз таба алмайсыз. Ішінде реклама көрініп тұрады. Ол рекламаны осы правообладатель алып отырады. Сондықтан тынышы ол YouTube-та авторсыз, авторлық емес видеоларды пайдаланған каналдарды жақтырмайды. Сондықтан үш нүктеге басамыз. Бірден ойланбастан, қай минутта, неге, не үшін деп қараймыз. Біріншіден, қай минуттан қандай музыка деген сияқты. Музыкалардың бір жақсы өшіруге болады енді. Кәдімгі мүмкіншілік береді музыкаларды өшіруге болатын. Ал видеолар осылай бірден заблокирован болса, не болса, басқа болса, мүмкін емес болса нәрсе, мысалы музыканы өшіруге болады, а басқа нәрсе мүмкін емес болса, онда бірден видеоны түгел өшіре салыңыз. Мен сөйтем, ешқайда ойланбастан, ештеме өшірместен қайтып монтаждаймын. Осылай удалить етеміз. Я понимаю, галочка қоямыз, болды. Осымен құда тыныш, құдағи тыныш болады, сіздің авторлық құқылық видеолар болмайды. Каналыңыз таза болған абзалырақ, себебі YouTube жақтырады. YouTube жақтырмайды. Егер сіз басқа біреудің видеосын пайдалансаңыз, басқа біреудің авторлық құқығын бұзсаңыз, басқа біреудің музыканы пайдалансаңыз, сізге бірден осылай блок келеді видео. Жалпы каналға дым болмайды, бірақ блок келеді. Біліп жүремге жазыламыз.